Ал Атырауда балық қорғаушы орган қызметкері 50 келі қызыл балықпен қолға түсті және қайығын балыққа толтырған жергілікті тұрғын ұсталды. Қатаң бақыланатын аймақ болғандығына қарамастан теңізден аулаған балығын түнделетіп қалаға келе жатқан браконьер жайықтың бойындағы балық қорғау бекетінің тұсынан алаңсыз өтіп бара жатқан кезінде қолға түсті. Балық қорғаушылар моторлы қайығы заңсыз ау құралдарымен 30 шақты бекіре балығын тәркіледі. Іс сотқа жіберілді. Қазір осы 29 бекіре тұқымдас балықтың таза салмағы 84 килограмм болды. Бұл яғни осы ұсталған азаматтың өзінің растауымен, өзінің көруімен осы балық қазір осы зауытқа тапсырылып жатыр.